Қайырлы күн оқырмандарым, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте дәмді болып шығатын пигодидің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Пигодидің қамыры осылай көтеріліп тұру үшін және ішіндегі салмасы да сочный әрі дәмді болып шығатын ең керемет рецептпен бөлісемін. Ең алдымен ыдысымызға жылы суымызды, қантымызды, ашытқымызды, тұзымызды, сұйық майымызды және ұнымызды қосып жұмсақ қамыр илейміз. Қай затты қанша мөлшерде қосқанымды видеоның астында жазып қалдыратын боламын. Ең алдымен осылай бәрін ұнды салып жібермей, бірте-бірте сала отырып, қамырымызды елеп аламыз. Каналымда шығып отыратын жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін менің каналыма қазір тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Енді үстіне 1-2 ас қасық сұйық майды қосып жіберіп, тағы да бір елеп жібереміз. Бетін міндетті түрде салафанмен жапсаңыздар, сол кезде тезірек көтерілетін болады. Жылы жерге қалдырамыз. 1-1,5 сағаттың көлеміне көтерілгенше. Енді сол аралықта біз ішіне салатын салмамызды дайындаймыз. Ішіне салғанға бізге пияз қажет болады. Пиязымызды күнделікті тағамға турап жүргендей орташа сақиналы етіп турап аламыз. Ыдысымызға кішкене майымызды құйып, пиязымызды алдымен қуырып аламыз. Одан кейін капусталарымызды осылай жіңішке етіп турап, оны да қуырамыз. Екеуін бірге қуырған кезде капустамыз бен пиязымызды жұмсақ болғанға дейін қуырып аламыз. Міне капуста мен пиязымыз осылай жұмсарғаннан кейін оттың астын өшіріп, тартылған еттің үстіне жаңа капуста мен пиязымызды, соя тұздығын, дәмдеуіштерді салып араластырып аламыз. Қамырымызда көтеріліп дайын болып тұр екен, оны бірнеше бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Көз мөлшермен бөлсеңіз де болады, немесе граммен 80 грамнан бөліп шықсаңыздар да біркелкі болып шығады. Мен көз мөлшермен ақ бөліп алдым. 2-ге бөліп, осындай бірнеше бөліктерге бөліп, домалата отырып, бетін салафанмен жауып, 10 минутқа қалдырамыз. 10 минуттан кейін ұн себе отырып, оқтаймен жұқа емес, қалыңда емес, орташа қалыңдықта етіп жайып аламыз. Ортасына салмамызды салып, тура видеода көрсетілгендей түйіп шықсаңыздар, пигодиларыңыз әдемі көрінеді. Түк те қиын емес, бір-бірін осылай қоя отырып түйіп аламыз, немесе пирожки тәрізді етіп қоя салсаңыздар да, жапсыра салсаңыздар да болады негізі. Маған бірақ осылай түйген ұнайды. Сондықтан пигодиларымды осылай түйіп жасап алдым. Енді бір айта кететін жайт. Пигодиімізді мантаваркамызға салғаннан кейін суды қайнатпаймыз. Суды қайнатпай, мұздай күйінде пигодиларымызды салып, 1 сағат шамасында пісіреміз. Сол кезде пигодиларыңыз осылай әдемі болып көтеріліп піседі. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіз. Егер рецепт ұнаған болса, видеоның астына комментарий қалдырып кетуді де ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта шығып отыратын жаңа видеоларды жіберіп алу үшін менің каналыма тіркеліп қоюды да ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айсұлу.